Елдегі тастанды балалар мәселесі қашанда өзекті. Атырау облысында да мұндай факты тіркелген. 9 ай 9 күн құрсағына сыйғызған шаранасын тағдыр тәркегіне лақтыра салатын безбүрек аналар неге көбеюде? Атырауға бэби-бокс қашан орнатылады? Жергілікті тұрғындардың оған көзқарасы қандай? Қымбатта ерғызы біліп келді. Жүрегіңіз селт етті ме? Алаңдамаңыз. Бұл жай ғана қуыршақ. Алайда ойыншықтың өзінің қолқаны қабатын надай қоқыс шәшігіне тастауға қимай тұрмын. Ал 9 ай 9 күн бойы құрсағында көтеріп, дүниеге келген сәбиін далаға тастап кететін безбүрек аналарды түсіну өте қиын. Жалпы Атырау облысында жыл басынан бері 13194 бала дүниеге келген, алайда заңды түрде сәбиінен бас тартқандар тіркелген жоқ. Дегенмен соңғы жылдары шараналардың даладан табылып жатқанын құлақ естіп көз көріп жүр. Бұл проблема облыстық денсаулық сақтау басқармасының назарында. Бөлім басшысы Ақмарал Сақыпованың айтуынша, қазір бэби-бокс арнайы қорапшаларын орнату мәселесі қаралып жатыр. Соңғы 2 жылда Атырау облысында перзентханаларды ресми түрде сәбилерден бас тартқан немесе тастап кеткен жағдайлары орын алған. Алайда жауапкершіліктен қашқан аналар немесе жүктілігін жасырған аналар әртүрлі заңсыз жолмен сәбилерін далаға, қоқыс шашектерінде, әжетханаларда тастап кету орын алуда. Соған орай арнайы перзентханаларда бэби-бокс, яғни сәби қорапшаларын орнату Атырау облыстық денсаулық сақтау басқармасының назарында қазіргі уақытта талқылануда және алдағы уақытта іске асырылатын болады. Жалпы бэби-бокс бұл екі жағында есігі бар шағын ғана сейф тәрізде сат. Ол арнайы бейне бақылау камерасы жоқ жерде орнатылады. Нәрестені жәшікке салғаннан кейін ойлануға бар жоғы 30 секунд уақыт беріледі. Кейін бэби-бокстың есігі тарс жабылып, бақылаушы маманға бірден қоңырау түседі. Одан соң баланың денесі толығымен тексеріледі. Егер қандай да бір жарақат болса, қылмыстық іс қозғалады. Еш ақау байқалмаса бөбек сәбилер үйіне тапсырылады. Осы ретте арнайы қорапты орнатуға деген атыраулықтардың ойы қандай? Сауалнама жүргізіп көрдік. Керегіміз әзірге енді біз дамыған мемлекет емес, біз енді дамып келе жатырмыз. Енді ол батыс Европадан қарап алып жатқан дұрыс қой енді. Біздің Атырау Қазақстан бойынша енді ол керек емес деп ойлаймын енді. Наверное, все-таки нужно, чтобы они их помойной ямы не кидали. Енді мусора тастағанша, конечно, бэби-боксқа қажет болар енді. Мұндай ашылу керек емес деп ойлаймын мен, өзім ойым. Өмірге бала әкелгесін, ойланып өмірге әкелу керек, ол бала қалай асыраймын деп. Мен ойлаймын, ол қажет емес деп, бэби-бокс дейтін. Шетел басқа елдер оны істей білетін, бірақ Қазақстанға ондай керек емес деп ойлаймын, өз ойым. Мне кажется, неправильно. Должны своих детей забирать. Қажет емес сияқты меніңше, керек емес сияқты ондай. Ондай болмасын деп та, балдар тастамасын деген оймен да. Ондай бола берсе, соған сені тастап кете беремін, может, біреу ойланып қалар, айдалада қалай тастайын, тоңып қалады ғой деп тастауда ойланып қалатын шығар деген ғой керек. Әлем елдерінің бэби-боксты енгізгеніне 20 жылдан асқан. Мұндай өмір терезелері Германия, Италия, Венгрия, Оңтүстік Америка, Бельгия және Чехияда бар. Ал көршілес Ресейде осы қораптың арқасында 200 бала аман қалған. Біздің елде де тастанды сәбилерге арналған жәшіктер орнату мәселесі көтерілген еді. Алайда көпшілік тарапынан қолдау таппағандықтан бастама аяқсыз қалды. Әзірге жәшіктер тәжірибе жүзінде Алматы қаласында ғана орнатылыпты. Психолог маманның айтуынша, қыз балалардың безбүйрек болып тәрбиеленуіне отбасының әсері көп. Кішкентай кезінен жанұядағы жылулықты сезінбеген бала ғана осындай әрекетке барады дейді ол. Бұл жерде енді мен психолог маман ретінде ең маңызды бір ғана себепті айтқым келеді. Өйткені сол жас аналардың кезінде, кішкентай кезінде отбасында ата-анасы тарапынан, бауырлары тарапынан жылулықты, мейірімділіктің, қамқорлықтың толыққанды берілмеуінің негізі осындай әрекеттерге алып барады. Өйткені қазақта жақсы сөз бар. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің дейді. Бұған дәлел, мынау баласын тастап кеткен аналардың түпкі тамырын зерделеп қарайтын болсақ, бұл балалардың шыққан тегі жаңағы толық емес отбасы, немесе зорлық-зомбылықты көп көрген отбасылар, маскүнемдердің ортасында тәрбиеленген балалар екенін аңғарып жатамыз.
Ана мейірімінен құралақан қалған тастанды сәбеге қорап қорған бола алмас, алайда қоқыш шәшігінен жылу құбырларымен даладан әлде қайда артық. Ит пен құсқа да жем болмайды. Ең құрмағанда тастанды сәбидің өмір сүруге деген құқығы қорғалады. Қымбат Дайыр қызы, Тілек Қабыл Ғұмаров, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.